16 чечебиз теңсиз чечешиңиз дейди берилген жазык 3'ten 2 квадрат алынган 7.2 x экен. 9 3'ten 9 дарежеси 5 дарежелүү туурасын дегенде анын минус 1 дарежеси экен. Анда баштайык. 3'ten x квадрат алынган 7.2 x болот. 3'ten 1 дарежеси болот. 9'ın 3'ten 2 дарежеси, яны 3'ten 5'ten 2 болот. Теңдикти үйрөнгөнбүз, э? Так, энди көбөйтүп алганда дарежелер эмне істейди? Қосылады. 3'ten x квадрат алынган 7.2 x 1'ге 5'ten 2'ni қоссак 3'ten 5'ten 7 дәрежесі болады екен. Оны минус 1 дәрежеге көтереміз. Сонда 3'ten x квадрат алынған 7.2 x 3'ten минус 5'ten 7 болады екен. Енді қараңыздар. X квадрат алынған 7.2 x үлкен минус 5'ten 7'ten 5'ке көбейтерек. Сонда бұл жерде 5 x квадрат алынған 36 x қосылған 7 нөлден көміп шығады екен. Енді дискерман шығарайық. Яғни 5 x квадрат алынған 36 x қосылған 7 не дейміз? 0-ге тең емес дейміз. Сонда дискерманттан немесе жіктей салайықшы. Я, бұл жерде мен сіздерге ең оң айтасылық жіктей салайық. Надан бәрі жазбай қояйық, жіктей салайық, е балалар. Так, жіктейтін болсақ, мына жерге жіктей салайық. Так, бұл қандайға жіктеледі? Ойланып отырыңыздар. Яғни қарайық. Бұл жерде 5 x алынған 1 мен x алынған 7-ге жіктеледі екен. Сонда мына жерде минус 35, минус x тура шығады. Көріңіздер ме? Сонда бұл жерде интегралды әдісіне сатын болсақ, 5'ten 1 және 7 деген шығады екен. 5'ten 1 және 7. Мына жақта 0 бар, 0-ді қойсақ қане? Теріс, теріс, екі теріс, оң, теріс, оң. 0-ден үлкендігінен кейін оң таң боламыз. Сонда жауап минус шексізден 5'ten 1-ге дейін, 7'ден шексіздікке дейін деген біздің ізденіміз жауабымыз шығады екен. 24-ші шешеміз. Теңсіздікті шешіңіз дейді. Берілгенін жазайық. Яғни қараңыздар, берілгенін жазатын болсақ, 6 алынған x 5'ten x квадрат алынған 7.2 x қосылған 3.9 алынған 25 түбір арасында 5 0-ге тең немесе 0-ден үлкен екен. Ал түбір әрқашан 0-ден үлкен болады. Түбір әрқашан 0-ден үлкен. Оны қалтырып кетуге болады. Яғни 6 алынған x 0-ден үлкен дейміз. x 6-дан кіші дейміз да. Қалтырып кетсек болды. Енді екіншісін шығара бастаймыз. Екіншісін тура осылай, мына оң сан ғой, тура оң сан. Тура осылай қалтырып аламыз. 5 x квадрат алынған 7.2 x қосылған 3.9. Мына оң сан болса, мына оң сан болу керек қой. Яғни алынған 25 түбір арасында 5 0-ге тең нөлден үлкен деп ала береміз. 5'ten x квадрат алынған 7.2 x қосылған 3.9. Сол жағын өткізсек, бұл 5'ten 2 дәрежесі. Бұл 5'ten 2'ден 1 дәрежесі. Яғни 2'ден 1. Енді есептейтін болсақ, 5'ten x квадрат алынған 7.2 x қосылған 3.9. 5'ten 2.5 дәрежесі екен. 5'тер қалтырылады. X квадрат алынған 7.2 x қосылған 3.9. 2.5 болады. Бағыт өзгермейді. X квадрат алынған 7.2 x сол жағын өткізетін болсақ 3.9. Алынады 2.5, 1.4. Қосылған 1.4 екен. Нөлге тең немесе нөлден үлкен. Енді x квадрат, дискерманты тексереміз бұл жерге. X квадрат алынған 7.2 x қосылған 1.4 нөлге тең деп аламыз. Дискерманты енді 7.2-ні квадраттайық. 7.2-ні квадраттайық. Немесе 5-ке көбейтіп алып түбірден шығарайық. Қазір 5-ке көбейтіп алып шығарайық. Өйткені неден құтылсын? Ирасынаттан құтылсын. Яғни 5-ке көбейтіп барып жіктейік. Так, 5-ке көбейтетін болса қандай болады екен? 5 x квадрат алынған 5-е 35, 36 x 5-ке көбейтсек 5, 4, 5, 20, 7 екен. 0-ге тең. Яғни бұны жіктейтін болсақ 5 x алынған 1 мен x алынған 7-ге жіктеледі екен. Тең нөл. Сонда x дегеніміз 5-тен 1. X дегеніміз 7 шығады екен. Көріңіздер ме? Түсінді ма? Енді бұны сан өсінде белгілейміз. Сан өсінде белгілейтін болсақ 5'ten 1 және 7. Одан кіші 0-ді берейік. 0-ді беретін болсақ міне. 0-0-ді берсек 10 теріс 10. Яғни бізге 0-ден үлкендігінен оң таңбаламыз. Және бізге не дейді? Мына жаққа қараймыз. Мына жаққа. Бағана бірінші шығарғанбыз. 6-ға тең емес 6-тан үлкен болу керек. 6-ға тең немесе
6'ға тең немесе 6'дан үлкен болу керек екен. Көрдіңіздер ме? Екеуінің қиылысқаны қай жерде? Екеуінің қиылысқанын бірінші алып алайық. 3-ке 0 болатын аламыз. Қазір мен сіздерге түсіндіріп жіберемін. Так, екеуінің қиылысқаны яғни мен жерде жоқ, мына жерде алып сайын қазір сіздерге түсінікті болу үшін, яғни 1 нүктені 6-ны қате қойып қойдық. Қазір мына жерде түсінді ма? Енді екеуінің қиылысқанынан не шығады? Екеуінің қиылысқан емес, біріккенінен. Яғни екеуінің біріккенін аламыз. Біріккен. Біріккен қиылысқан аламыз. Бұл жерде қиылысқан аламыз. Міндетті түрде қараңыздар. Өйткені мына мен мына екеуін бірдей қанағаттандыру керек қой. Қиылысқан аламыз. Сол кезде мен мына жерде 6-дан үлкен деп қойдым. Мына жерде негізі 6-дан кіші болу керек. Өйткені бізде міне қараңыздар, 6-дан кіші деп тұр ғой мына жерде, міне. 6-дан кіші екен. Қазір қызылмен белгілеп жіберейік. Мына 6-дан кіші деп тұр екен ғой. 6-дан кіші. Соны қиылысқан алатын болсақ, -8-тен 5-тен 1-ге дейін болады. Көрдіңіздер ме? Қиылысқан жері және 6-ны міндетті түрде алады. Өйткені 6-ны қойсақ, мына жерде 0 қайналады. 6-ны қойсақ, бүкіл жер 0 қайналады. Міндетті түрде 6-ны алады. Түсінді ме, балалар? 29-ші шешеміз. Теңсіздікті шешіңіз дейді. Берілген жазайық. 2-нің x квадраты алынған 3 көбейту 5-тің x квадраты алынған 3 алынған 4-тің 100-ден 1 көбейту 10-ның x алынған 1-дің 3 дәрежесі 0 екен. Енді негізі оқ, бұлай болады. A, N, B, N десек, дәрежесі ұқсас болса, A, B-ның N дәрежесі деп жазуға болады. Онда бұл жерде 2 көбейту 5-тің x квадрат алынған 3 дәрежесі деп жазамыз. Келесін сол жағын өткіземіз. 0/100-ден 1 дегеніміз 100-ден 1 ол 10-ның минус 2. Дәрежені дәрежені өзара көбейтіледі. 3x алынған 3 болады екен. Сонда бұл жер 10-ның x квадрат алынған 3 дәрежесі. Келесі 10-ның минус 2 қосылған 3x алынған 3 дәрежесі. Екі жағы қалтырылады. X квадрат алынған 3. 3x алынған 5 екен. Енді сол жағын өткізсек, x квадрат алынған 3, 2 қосылған 2 0-ден кіші. Яғни x алынған 2 мен x алынған 1-ге жіктеледі екен 0-ден кіші болып. Сол кезде бұл жерде 1 және 2 деген жауап шығады екен, тең емес. 0-ді беретін болсақ, сол жағын 0-1-ден кіші, минус, минус, 0-ден жақта ғой. 10 болады екен, теріс 10. 0-ден кіші деген минустан ғана аламыз. Жауап сонда 1 мен 2-нің арасы болып шығады екен.